Сіздің ойыңызша, виртуалды әлем тек ойындармен шектеле ме? Әсте олай емес. Қазіргі замандағы ғылыми жаңалықтарды жаһандық проблемалардың шешу жолдарын, ұстаздар мен оқушылар арасындағы бірлескен жұмысты ұйымдастыруды үшті форматындағы виртуалды әлемде көрсетуге болады. Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушылары қаңтар айынан бастап әгіп жобасымен айналысып келеді. Әлемнің 242 мемлекетінен 632 оқушының қатысуына ұйытқы болған жобаның негізін қалаушы Бенкем Каунти Эрли колледжінде математика пәнінен сабақ беретін мистер Эллен Найс-Уэбб. Халықаралық деңгейдегі бұл жобаға Орта Азиядан тек Қазақстан Республикасының Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сынып оқушылары ғана қатысты. Бір ерекшелігі жобаны көпшілік алдында қорғау кезеңі өзгеше формада өткендігін атап өту керек. Бұл Adorable.com ұсынған үшті форматындағы виртуалды әлем. Ал енді осы Adorable ұсынған виртуалды әлемді әгіп халықаралық жобасында қалай қолданғаныңызға назар аударсақ. Әуелі біздің оқушылар виртуалды әлемге Coordinator, Webmaster, Google Minder, Reflectioneer, Timekeeper болып еніп, жобаны АқШ, Бельгия, Румыния және Пәкістан елдердегі оқушыларға жан-жақты талқылап, ұтымды кері байланыс беру үшін рольдік ойындармен бастады. Одан соң виртуалды әлемнің экранында орналасқан Google кеңейтілген іздеу жүйесі арқылы қосымша ақпараттар мен суреттермен серпілу, сергіту кезеңін өткізді. Әрі қарай интерактивті түрде өту үшін BlendSpace веб-порталында ұсынылған қажетті әрі қызықты материалдармен 10-шы A-сыныбының оқушылары Ағарыс Егізбай мен Нұрлыбек Әбілқасым бөлісті. Ал Zaption веб-ресурсында бір мезетте әрі видео, әрі сол видеоға қатысты сұрақтар қойып, онлайн режимінде жауап беру мүмкіндігі пайдаланды. Презентация барысында Pollution 2 тобындағы 14 оқушы Dropbox арқылы өзара материалдар алмасып, соңында ағылшын тіліндегі дағдыларды дамыту әрі есте қаларлықтай тыңдаушыға әсерлі болу үшін Poetry Foundation-дан алынған ресурстармен аяқтады. Сонымен виртуалды әлемнің мүмкіндіктерін қолдану үшін келесі нәрселерді ескеру қажет. Экрандармен қамтамасыз етілген бірнеше кеңістіктер бар. Hi, my name is Айжан, and I'm studying at Назарбаев Технологический School, Chemistry and Biology Direction in Shymkent. I get a collaboration changed my mind about researches at all. I always thought that doing researches is very difficult, but they teach me how to do it in a high level. It improved my several skills like English skills and also researching skills. It took for 5 months to work and it helped me to fully understand my topic and project. It was very exciting to meet very interesting people from USA, France, Italy, Spain, and I noticed that they are just like us, ordinary teenagers who has common interests and hobbies. Бұл платформаның оқушылар мен мұғалімдерге берер мүмкіндіктері мол. Атап айтсақ, кез келген сабақты, вебинарды және виртуалды әлемде үшті форматында орын алған жиналысты өткізу оқушылардың, ұстаздардың осы процестің белсенді қатысушылар ғана болып қоймай, осы әлемді жасаушылар екендігін сезінуі. Ендеше әлемді өзгертетін идеяларды виртуалды әлемде таныстырып, жаһандық проблемаларды шешуге белсене атсалысайық.